Өңірде соңғы бір аптада қанттың, күріштің және қарақұмықтың бағасы тағы қымбаттады. Күріштің бағасы 2.3%-ға, пастерленген сүт 2, қарақұмық пен құмшекер 0.8%-ға көтерілген. Шалқарда заңсыз алкоголь өнімін сатқандар анықталды. Ұсталғандардан 14 мың шыны алкоголь тәркіленді. Құрмыш ауданындағы тозығы жеткен жеке үйлердің бірінде 72 жастағы зейнеткер жалғыз тұрып жатыр. Кейуана көмекке зәру. Армардақтағайын эфирде кешкі жаңалықтар, студияда Салтанат Оңғар. Бұл аптада ауа райы жауын шашынсыз, әйтсе де синоптиктер өңірде антициклон ағымының сақталатынын айтып отыр. Жаздың алғашқы күндерінде аптап ыстық күтілмейді. Солтүстік-солтүстік шығыстан соққан желдің жылдамдығы секундына 9-14 метрге дейін жетуі мүмкін. Город и область будет находиться под влиянием антициклона. Көбінесе солтүстік, солтүстік шығыстан соққан желдің ықпалы басым болады. Сондықтан антициклон ағымы сақталады деп болжап отырмыз. Солтүстік аудандарда түнде 3-8 градус жылы болса, бұл аймақтарда күндіз ауа температурасы 20-25 градусқа дейін көтеріледі. Апта соңында ғана қалада және облыстық оңтүстік аудандарда ауа температурасы 28 градусқа дейін ысуы мүмкін. Өңірде қанттың, күріштің және қарақұмықтың бағасы қымбаттады. Соңғы бір аптада әлеуметтік маңызы бар азық-түліктің бағасы көтерілген. Күріш 2.3%-ға, пастерленген сүт 2, қарақұмық пен құмшекер 0.8%-ға қымбаттаған. Ал қырыққабат 4.4%-ға, жұмыртқа бағасы 1.3%-ға арзандаған. Бұл туралы бүгін облыстық статистика департаментінің басқарма басшысы Шара Нұрпейісова мәлімдеді. Сарапшылардың бағалауынша Қазақстанда қант бір айда 33%-ға, ал бір жылда 50%-ға қымбаттаған. Жекер бағасының шарықтауы әлі де жалғасып жатыр. Қымбатшылық біздің өңірді де айналып өтпеді. Ақтөбе қаласы бойынша әлеуметтік маңызды азық-түлік тауарына бір аптаның арасында бағаның өсуі байқалды. Күрішке 2.3%-ға, пастерленген сүтке 2.5%-ға, 2%-ға. Қарақұмық жармасына және құмшекерге 0.18%-дан баған төмендеу байқалды. Қырыққабатқа 4.14%-ға, жұмыртқаға 1.3%-ға. Өңір тұрғындары азық-түліктің қымбаттағанына наразы. Өсім жалақы мен зейнетақы да ғана байқалмай тұр деп шағымданғандар да болды. Картоп, жуа, сұрай қымбат. Вообще қымбат енді. Сонда да алып жатырмыз, не істеймін сен? Тамақ жеу керек. Бірақ негізі қымбат бәрі затта. Енді картоп, марковтың қазір енді шығып жатқан кезі ғой, арзан болу керек, негізі қымбат. Не болса да алып жатырмыз, 245-280, мынау 282 теңгеде жуа деген масқара бол енді. Баяғыда ондай цена болмаған. Енді қайтеміз, халыққа бұл вообще келмейді. Негізі осындай супермаркеттен аласыздар ма, әлде базардан алған ыңғайлырақ па? Негізі базардан колхозныйдан ыңғайлы. Көкөніс арзандау. Чен аналар, енді біз аналарға келгенде бір алғасын бәрін алып кеткіміз келеді. Ол жаққа барып та очередке тұрғымыз келмейді. Мен қазір күріш алуға келдім, шекер алайын десем шекер жоқ дейді. Сонда келгенде бір атала бір ыңғай қылып алып кеткім келеді. Жоқ, картоп деген бұрынғысымен тұр. Қияр арзандаған. Қияр, помидор арзандаған. Қысты 900 бірдеме теңге, қазір 400. Қой енді сезоны ғой. Да. Ал қант, шекер. Вот соны таба алмай, біз деген көп алмаймыз. Жаңа өздеріміз датшыға бар дедік, ойлап едік қой. Бір келі шекер, келсек шекер жоқ. Я рафинат жоқ, я не жоқ. Енді бөтенді күнде бар дейді, соған жолдан барып алайық деп тұрмыз міне. Цены ошеломительные. Баға шарықтап тұр, не алсаң да қымбат. Азғана азық түлік алып шықтым, соның өзінде көп ақша жұмсадым. Зейнеткерлерге тіпті қиын. Үлкен супермаркет болғасын, тауарлар арзан шығар деп ойлап едім. Керісінше болып шықты. Шаһардағы супермаркеттердің бірінде бір келілік күріш 838 теңгеден, қарақұмық 575, макарон өнімдерінің 400 граммы 300 теңгеден, екі келілік ұн 487, бір литр сұйық май 698, картоп келісі үшін 228, сәбіз 245, пияз 282 теңгеден сатылуда. Ал мұнда қант бітіп қалған. Сатушылардың айтуынша супермаркетке кеше ғана 2 тонна қант әкелінген, алайда ол бір күннің ішінде таусылып қалған. Олар шекер қоймадан бүгін жеткізіледі деп сендірді. Ақбота Мұхамбетәлі, Жасұлан Жұбай, Тәулік.
Шалқарда заңсыз есептік бақылау маркалары жапсырылған алкоголь тауарларын сатпақ болғандардың жолы кесілді. Облыстық экономикалық тергеп-тексеру департаментінің қызметкерлері 14044 шыны заңсыз алкоголь өнімін тәркілеген. Қазір осы дерекке қатысты әртүрлі сараптамалар тағайындалып, тергеу амалдары жүріп жатыр. Аталған факт бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 233-ші бабының 2-ші тармағына сәйкес сотқа дейінгі тергеу амалдары тағайындалды. Енді барлық азаматтарға біздің айтатынымыз алкогольді тауарлар, темекі тауарлары, олар акцизделген тауарлар болып табылады. Оларға Қазақстан Республикасының заңына сәйкес белгіленген тәртіп бар, олардың таңбалаудың, олардың сату жолдарының белгіленген тәртібі бар. Егерде заңсыз жаңағы алкогольді темекі тауарларын сатқан жағдайда Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 233-ші бабына сәйкес қылмыстық жауапкершілікке тартылады. Ұстаздар жауапты таңдау жасауға дайын. Өңірге жұмыс сапарымен келген мәжіліс депутаттары бүгін нөмірі 51-ші гимназияның ұжымымен кездесті. Саяси шараға санаулы күн қалды. Сондықтан шаһарымыздың әр тұрғыны жаңа Қазақстанды құруға атсалысуы тиіс. Кездесу барысында референдумның мәні мен маңызы айтылып, ұстаздардың сауалдарына жауап берілді. Әрбір Қазақстанның тұрғындары, Ақтөбе қаласының тұрғындары өздерінің дауыстарын беру біздің сайлау учаскесі үшін өте маңызды. Ақтөбе қаласында нөмірі 51-ші гимназияда нөмірі 40-ші және нөмірі 112-ші сайлау учаскелер орналасқан. Нөмірі 112-ші сайлау учаскесінде 12 үй қарайды. Қазір таңда бізде 2579 адам тіркелген. Алда уақытта біз осы 5-ші июнь күні осы біздің учаскеге тіркелген барлық тұрғындардың келіп, сайлау учаскесіне келіп, 5-ші маусым күні дауыс беретініне сенімдіміз, сіздерді шақырамыз. Депутаттардың айтуынша, конституцияға енгізілетін түзетулер азаматтардың конституциялық құқықтарын қорғауды күшейтуге көмектеседі. Парламент өкілеттілігі мен сот жүйесінен бастап, қоғам өмірінің барлық негізгі салаларын қамтитын өзгерістер болады. Өткір мәселелерді шешіп, халықтың әлеуметтік осал топтарына тікелей көмектесетіндігін де тілге тиек етті. Айта кетейік, нөмірі 51-ші гимназия ғимаратында 2 учаске бар. Білім беру ұйымындағы дауыс беру учаскесі 12-ші мультек аудан тұрғындарын қабылдауға сақадай сай. Кабинкалар орнатылған, мұнда тұрғындар алдын ала келіп, өз есімдерін тізімнен қарай алады. 72 жастағы зейнеткер көмекке зәру. Қырмыш ауданында жеке үйлердің бірінде тұратын Татьяна Гнатюктің баспанасы апаттық жағдайда тұр. Қарияға қол ұшын созып, көмектесіп отырған көршісі арнамызға жүгінді. Мәселенің мән-жайын Жанар Чапаева біліп қайтты. Татьяна Гнатюк көп жылдан бері мына жеке үйді паналап келеді. Тәуелде туған туыстарымен бірге тұрған зейнеткер бүгінде жалғыз қалған. 72 жастағы кейуананың жанашыр жақындары жоқ. Тек қол ұшын созып отырған көршілері ғана. Өткен жылы қазан айында бір әйел келіп, қорғаншылық құқығын алу үшін құжаттар рәсімдеймін деп жеке куәлігін алып кетті. Қайтадан әкеліп берген жоқ, ешқандай құжаттар рәсімдеген жоқ. Біз Таня екеуміз бірге барып, бірден зейнетақы алатын банк картасын бұғаттап тастадық. Бірақ әлгі әйел амалын тауып, жаңа есепшот аштырып, зейнетақысын осы мамыр айына дейін алып келді. Біз банк бөлімшесіне барсақ, ондағылар біреу мобильді қосымша арқылы ақшасын шешіп алғанын айтады. Жарты жылдан бері көршімді мен асырап келдім. Бір-екі күн бұрын амалын тауып, құжатын жасатып, банк картасында жаңадан алдық. Енді маусым айында өзіміз барып, зейнетақысын алғалы отырмыз. Дегенмен қазір Таняның үйі апаттық жағдайда тұр. Шатырын жөндеу керек. Жанашыр жандар қолдау білдірсе деймін. Көршілерінің айтуынша, Татьяна өте еңбекқор, шағын ғана баспанасын мұнтаздай таза етіп күтіп ұстап отыр. Дегенмен ақыл есінің кемістігі болғандықтан арасында үйін ашық қалдырып кетеді. Қолына түскен ақшасын есептеп жұмсай алмайды. Зейнеткердің үйіне бірнеше рет ұры да түскен. Сондықтан көршілері Татьянаға қандай да бір көмек беруді өтініп, учаскелік полиция қызметкерлеріне жүгінген. Нөмір 3-ші қалалық полиция бөлімінің учаскелік полиция инспекторы Нұрлыбек Дүйсенбаев қазір зейнеткердің мәселесі қаралып жатқанын, әзірге ешқандай ақпарат бере алмайтынын айтты. Туған туыстары жоқ.
Карта рейни орналастыруга мүмкүндүк бар ма? Учаскелик инспектор зейнеткерді карттар үйіне орналастыру мәселесін қарастырып жатқанын айтады. Алайда Татьянаның онда барғысы жоқ. Жанар Чапаева, Сергей Калашников, Тәулік. 152 вагон қант жақын күндері өңірлерге жеткізіледі. Бұл туралы Қазақпарат ауыл шаруашылығы министрлігіне сілтеме жасап хабарлайды. Бұдан басқа темір жолмен өңдеуге арналған құрғақ қант шикізаты бар 116 вагон жеткізіліп, тасымалданып жатыр. Отандық зауыттардың қант өндірісі тарифтік жеңілдік шеңберінде үшінші елдерден жеткізілетін құрақ қант шикізаты негізінде жүзеге асырылады делінген министрлік хабарламасында. Облыс әкімдіктеріне жеткізілетін қантты жедел қабылдау мен таратуды қамтамасыз ету ұсынылды. Министрліктің хабарлауынша қазақстандық зауыттарда қант өндірісі тоқтамайды. Қантты өңірлерге үздіксіз жеткізу жүзеге асырылады. Өнім қоры үнемі толықтырылып отырады. Үкімет елді қантпен қамтамасыз ету мәселесін тұрақты бақылауда ұстап отыр. Ел және әлемде болған оқиғалар келесі топтамада. Непал тауларында туристер мінген ұшақ жоғалтары аэроуе компаниясының шағын бортында 22 адам болған, ол Катмандудан 200 шақырымдағы Покхара қаласынан Джумсомға ұшып көп ұзамай радардан жоғалып кетті деп хабарлайды Euronews. Жолаушылар арасында 6 шетелдік бар, белгілі олардың 4-еуі Үндістан, 2-еуі Германия азаматы. Ұшақтың құлаған орны шамамен анықталып, ол жаққа құтқарушылар, әскери және полиция қызметшілері жөнелтілген. Сейсенбіден бері толаусыз жауған жаңбыр суының тасқыны мен көшкін салдарынан Бразилияның солтүстік шығысындағы Ресифе және Олинда муниципалитеттерінде кем дегенде 56 адам қаза тауып, сонша адам үстісіз жоғалып кетті деп хабарлайды Euronews. Пернамбуку штатында азаматтық қорғаныс 4000-ға жуық тұрғын баспанасынан айырылғанын хабарлады. Жергілікті билік алдағы күндері ауа райының әлі де нашарлауы мүмкін екенін ескертеді. Бразилия президенті Жайр Болсонару қаза тапқандардың отбасыларына көңіл айтып, іздеу-құтқару операциясына көмектесу үшін өңірге әскер жіберді. Ең көп зардап шеккен екі қалаға шамамен 500 000 еуро көлемінде гуманитарлық көмек бөлінді. Жыл басынан бері жүздеген бразилиялық табиғи апаттан қайтыс болды. Ақпан айының өзінде Рио-де-Жанейро штатының Петрополисінде су тасқынынан 230-дан астам адам қаза тапты. Павлодар облысында белгісіз заттан уланып қайтыс болғандар саны 7-ге жетті деп хабарлайды Тенгриньюс. Денсаулық сақтау басқармасының мәліметінше марқұм 28 мамырда Ертіс аудандық ауруханасынан Павлодар қалалық нөмір 3-ші аурухананың жансақтау бөліміне жеткізілген. 48 жастағы ер адамды аман алып қалу мүмкін болмаған. Өкінішке қарай 29 мамырда таңертең белгісіз заттан уланған 7 науқастың соңғысы қайтыс болды деп хабарлайды Павлодар облысының денсаулық сақтау басқармасы өкілдері. Еске салайық, Павлодар облысының Ертіс ауылында 7 ер адам белгісіз зат уланды. Олардың бәрі ауыл тұрғындарының бірінде канистерде сақталған белгісіз сұйықтықты ішкен. Уланғандардың үшеуі үйде, тағы екеуі Ертіс ауданының аудандық ауруханасында қайтыс болды. Кейінірек тағы бір адам қайтыс болды. Марқұмдардың арасында әке мен ұл бар. Аталған факт бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің абайсызда адам өліміне әкеп соққан, қауіпсіздік талаптарына сай келмейтін тауарларды шығару немесе сату, қызметтерді орындау, қызметтер көрсету бабымен сотқа дейінгі тергеу басталды. Түркістан облысында полиция мен ұлттық қауіпсіздік комитетінің қызметкерлері арнайы операция өткізді. Оған арнайы жасақта тартылып, бірлескен іс-қимылдың нәтижесінде дәрігерлерден миллиондап ақша бопсалаған екі күдікті ұсталды деп хабарлайды Спутник Қазақстан. Мақтарал және Жетісай аудандарының екі тұрғыны дәрігерлерден ақша бопсалауда бір әдіс тәсілді ғана қолданған. Алдымен халық арасында ауруханада қаржылық тәртіп бұзушылықтар туралы жалған ақпарат таратқан, кейін тексеріс жібереміз деп қорқытқан. Осылайша бірнеше мекемеден қыруар ақша жинаған. Бұл жолы екеуі тағы бір ауруханадан 32 миллион теңге талап еткен, бірақ медицина қызметкерлерінің біреуі полицияға арыз жазған, ол да әлдебіреулер ауруханаға кір келтіретін мәліметтерді таратып, артынан тексеріс ұйымдастырамыз деп қорқытқанын айтқан. Арнайы операция кезінде күдіктінің біреуі Жетісайдағы дәмханада ақша алу үстінде ұсталды, ал екіншісі Шымкент қаласында қолға түскен. Екеуі де уақытша ұстау изоляторына тоғытылды. Сотта олардың кінәсі дәлелденсе, әрбіреуі 7-15 жылға бас бостандығынан айырылуы мүмкін, мүлкі де тәркіленеді. Елордада жалған ақша жасаған бір топ адамға қатысты қылмыстық іс аяқталды. Бұл туралы Қазақстан Республикасының қаржылық мониторинг агенттігіне мәліметті деп хабарлайды Қазақпарат. Қаржылық мониторинг агенттігінің елордалық департаменті 54 850 доллар көлемінде жалған ақша ұстаған және сатқан бір топ адамға қатысты қылмыстық іс аяқтады. Жасанды банкноттарды елорданың валюта айырбастау пункттері, банкоматтар арқылы жеке есеп шоттарды толтыру, сондай-ақ Олимпет букмекерлік кеңсесіндегі жеке шоттарға салу арқылы айналымға тартқан. Сот үкімімен азаматтар Жомарт
Шикеев, Иманбаев, Төлеутай шартты түрде 5 жылға бас бостандығынан айырылды деп атап өтеді агенттіктің баспасөз қызметі. Осыған орай қаржылық мониторинг агенттігі азаматтарды абай болуға және бейтаныс адамдардан шетел валютасын сатып алмауға шақырады. Қазақстанның қорғаныс министрлігі әскери қызметкерлердің зейнет жасын ұлғайту жоспар туралы айтты. Биыл әскери қызмет туралы заңға қызмет мерзімін 5 жылға дейін ұлғайтуды қарастыратын норма енгізілді. Осыған байланысты зейнеткерлік жас 5 жылға дейін көтеріледі. Зейнетақы заңнамасындағы негізгі өзгеріс әскери қызметкерлер мемлекеттік бюджет есебінен ынтымақты зейнетақыға көшеді. Бұрын ол жинақтаушы жүйе есебінен жүзеге асырылатын. Өткен жылы әскери зейнеткерлерге зейнетақы жинағының бір бөлігін жеткілікті шекке қарамастан 50% көлемінде пайдалану құқығы берілді. Егер әскери қызметшінің 3 миллион теңгеге жинақ ақшасы болса, онда ол 1,5 миллион теңгені пайдалануға құқылы. Дәл қазір арнамызда шағын жарнамалық үзіліс, үзілістен соң көретін ақпараттар легіне назар аударыңыздар. Қала күні тойланды, ақтөбеліктерді Қазақстанның эстрада жұлдыздары құттықтады. Биыл Қазақстан полициясының құрылғанына 30 жыл, тәртіп сақшылары 30 игі іс акциясын жалғастырып жатыр. Құрметті қазақстандықтар, 2022 жылғы 5-ші маусымда президенттің жарлығымен тағайындалған Қазақстан Республикасының конституциясына өзгерістер мен толықтырулар енгізу мәселесі бойынша республикалық референдум өтеді. Референдумға қатысу құқығына 18 жасқа толған республика азаматтары ие. Референдум азаматтардың өз ықтиярымен қатысу, еркін ашық білдіру, сондай-ақ жалпыға бірдей, тең, төте және жасырын дауыс беру принциптері бойынша өткізіледі. Референдумға Қазақстан Республикасының конституциясына өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы Қазақстан Республикасының заңының жобасы 2022 жылғы 6 мамырда бұқаралық ақпарат құралдарында жарияланған Қазақстан Республикасының конституциясына өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы Қазақстан Республикасы заңының жобасында баяндалған Қазақстан Республикасының конституциясына өзгерістер мен толықтыруларды қабылдайсыз ба деген тұжырымдағы сауал шығарылып отыр. Сіздің таңдауыңыз маңызды. Қазақстан Республикасының орталық референдум комиссиясы. Сіз бұлай әлі демалған емессіз. Зенисат мейрамханасы, армандар орындалатын нағыз жұмақ бақшасы, мөлдір бұлақ, экзотикалық өсімдіктермен жанды өнмен өрілген сарқырама ортасында керемет ас үй дәмін татыңыз. Қазақстандағы жалғыз таңғаларлық қысқы бақта банкет, той, ұжымдық кеш, іскерлік кездесулер мен мерекелік кештер өткізіңіз. Зенисат мейрамханасы кіру есігі ретропарк жағында. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Ақтөбеліктер қала күнін кең көлемде атап өтті. Шаһардың 153 жылдығы мен облыстың 90 жылдығына арналған мерекелік шаралар Тұңғыш президент саябағында өтті. Сондай-ақ облыс аудандарының мәдениет ұжымдары ұйымдастырған концерттік бағдарламалар 14 алаңда көпшілік назарына ұсынылды. Өткен сенбіде Тұңғыш президент саябағында ұйымдастырылған мерекелік кешке шаһар тұрғындары жаппай келді. Кеш өңірдің мәдениет ұжымдары ұйымдастырған бағдарламамен басталып, әрі қарай отандық эстрада әншілерінің концертімен жалғасты. Алаңға жиналған ақтөбеліктер ізгі тілектерін білдіріп, ән айтып, би билеп, көңіл көтерді. Бүгінгі Ақтөбенің туылған күні құтты болсын. Ақтөбе бар уақытта осындай көркейіп, гүлдене берсін. Тек Ақтөбеге сәттілік. Ақтөбе тұрғындарың қала күнімен шын жүректен құттықтаймын. Қаламыз осылай жылдан жылға көркейіп, әсемдене берсін. Барлықтарыңызға мейрам құтты болсын. 153 жылдығы құтты болсын Ақтөбенің. Осылай дәурен сайран салып балдар, балдардың тек бақыты үшін тек. Барлықтарыңа денсаулық, бақыт тілеймін. Халқы Ақтөбеміз көркейіп, өсе берсін, гүлдене берсін. Бүгін барша ақтөбеліктерді қала күнімен құттықтаймын. Біздің Ақтөбе жайнай берсін, жасара берсін.
Сондай-ақ аудандардың мәдениет үйлері ұйымдастырған Ақтөбе алтын бесігім атты мерекелік шаралар 14 алаңда өтті. Мәселен, Қарғалы аудандық мәдениет үйінің 60-қа жуық өнерпазы ескі қала тұрғындарына көтеріңкі көңіл күй сыйлады. Осы ескі қаламыздың тұрғындары өнерпаздарымызды жақсы жоғары деңгейде қарсы алып, кереметтей мерекелік көңіл сыйлап жатырмыз. Сондай-ақ Хромтау ауданының мәдениет қызметкерлері ұйымдастырған концерт Әуе қалашығы ауданында, Байғанин ауданының мерекелік бағдарламасы Батыс Екі ауданында, Әйтеке би ауданының мерекелік шарасы Жаңақоныс елді мекенінде, Ойыл ауданының ән шашуы Нұрақтөбе ауданында ұйымдастырылды. Кең көлемде атап өтілген мерекелік кеш түнгі сағат 12-де демеушілер тарту еткен әдемі от шашумен аяқталды. Жанар Чапаева, Сергей Калашников, Тәулік. Орал қаласынан Ақтөбеге тарту. Ақтөбе өнер музейінде «Бақытты балалық шақ» атты көрме ашылды. Оған Батыс Қазақстан облысының жас қылқалам шеберлерінің елуге жуық туындысы қойылды. Шара балалар жылына орайластырылып отыр. Мемлекет басшысының жариялауы бойынша 2022 жыл балалар жылы, яғни осы балаларды қолдау мақсатында, олардың өнерін насихаттау мақсатында, сонымен қатар Орал қаласы мен Ақтөбе қаласының аралығындағы тәжірибе алмасу мақсатында біздер осы көрмені ұйымдастырып отырмыз. Көрмеге жалпы Ақтөбе Орал қаласындағы Бест өнер мектебінің түлектері, оқушылары, барлығының жұмыстары қойылған. Бұл жерде дейтін кескіндеме техникасындағы 40-қа жуық жұмыстар орналасқан. Картинолардың авторлары Орал қаласындағы Бест өнер мектебінің балғындары. Жас қылқалам шеберлерінің жасы 4-14 аралығында. Көрмеге қойылған суреттердің мазмұны да әртүрлі. Ертегі кейіпкерлері қазақтың салт дәстүрлері мен Батыс Қазақстан облысының табиғатынан сыр шертетін туындылар бар. Көрме 12 маусымға дейін ашық. Кіру тегін. Айта кетейік, облыстық өнер музейі балалар жылы аясында жазғы демалыста да жұмыс істейді. Көрмелер мен шеберлік сағаттары жайлы музейдің Инстаграм парақшасынан біліп отыруға болады. Биыл Қазақстан полициясының құрылғанына 30 жыл мерейлі мерекеге орай облыстық полиция департаменті 30 игі іс марафонын бастап кетті. Бүгін ішкі істер органының әкімшілік қамауға алынғандары ұстауға арналған арнайы қабылдау орнының қызметкерлері қарттар мен мүгедектер үйіне барды. Интернаттың ауласын тазартып, тал отырғызды. Әкімшілік қамауға алынғандарды ұстауға арналған қабылдау мекемесі қызметкерлерінің жұмысы қауырт. Мұнда күн сайын түрлі құқық бұзушылықпен 15-20 адам түседі. Жол жүру ережесін бұзғандар, қоғамдық жерлерде тұрғындардың мазасын алғандар мен дөрекілік танытқан азаматтар. Әйтсе де қайырымдылық қоғамдық шаралардан тыс қалмауға тырысамыз, дейді тәртіп сақшылары. Бүгінгі күні мына Қазақстан полициясының 30 жылдық мерейтойына байланысты келе жатқан 30 игі іс шарасы қарсаңында мына бүгін қарттар үйіне келіп полиция қызметкерлері болып көмек көрсетудеміз қазір. Осы мекеменің талдарын әктеп, жаңағы ауласына шамал тазалық істеп, несін жаңағы бау бақшасын қазып бермек ойдамыз. Осы мақсатта қазір бүткіл Ақтөбе полиция басқармасының арнайы қамау мекемесінің қызметкерлері толық жұмылдырылып жатыр. Тәртіп сақшылары алдағы уақытта аз қамтылған отбасылар, көп балалы аналар мен асыраушысынан айырылған отбасыларға көмектеспек, азық түлік қоржындарын таратпақ, қан орталығына барып мұқтаж жандар үшін донор болуда жоспарда бар. Полицейлер игі іс жасауға әркез дайын екенін жеткізді. Жанар Датқызы, Юрий Шаповалов, Тәулік. Полиция қызметкерлері ерекше балаларға тосын сый әзірледі. Бүгін нөмірі 3-ші қалалық полиция бөлімінде балалар ішкі істер қызметкерлері дайындаған мерекелік шараның қонағы болды.
Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың 2022 жыл балалар жылы деп жариялауына байланысты және Қазақстан Республикасының полицияның құрылғанына 30 жыл мерекелік шараларының өтуіне байланысты 1 маусымға балалар күніне арнап нөмірі 3 қалалық полиция бөлімінің қызметкерлері атынан мүгедек балаларға бүгін қайырымдылық шарасы ретінде осы полиция бөлімінің ғимаратында жиналып кішкентай мерекелік шара өткізіп жатыр. Балалар аниматорлар дайындаған қызықты бағдарламаны тамашалап, олармен бірге ән салып, би биледі. Балаларға арналған кеште демеушілер оларға дастархан әзірлеген. Ата-аналар ұл-қыздарының бой жазып, көңіл көтеруіне септік еткен полиция қызметкерлеріне алғыстарын білдірді. Ата-аналар мен балалар полиция қызметінің жұмысына арналған музейді аралап, ол жердегі әр жылдары тәртіп сақшылары пайдаланған ескі құралдармен танысты. Бүгін облыс әкімі Оңдасын Оразалин Бразилияның Кашиас-ду-Сул қаласында өткен 24-ші сурт олимпиада ойындарына қатысып келген ақтөбелік спортшылармен кездесті. Есту және сөйлеу қабілеті бұзылған спортшылар арасындағы әлемдік дода мамырдың 1 мен 15 аралығында өткен. Облыс әкімі Оңдасын Оразалин спортшыларды ақтөбеліктердің атынан құттықтап, алғыс хаттар мен арнайы сыйлықтар табыс етті. Қандай өзіміздің тағы сыйлығымыз бар, бірақ пәтер мәселесі жаңа айтып кеттім. Елімізден жарысқа барлығы 67 адам аттанған құрамадағы 4 спортшы Ақтөбеден. Айта кеткен жөн, жерлестеріміз Ақтөбе тарихында алғаш рет сурт олимпиада ойындарында бой көрсетті. Еркін күрестен 92 келіде 24 жастағы ырғыздық Бексұлтан Малайдар қола медаль жеңіп алды. 97 келі салмақта 25 жастағы Байғанин тумасы Мұхтар Есенғосұлы 4-ші орынды иеленді. В Бразилии прошли сурдолимпийские игры от нашей области. Мамыр айының 1 мен 15 аралығында сурдолимпиада өтті. Мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған спорт клубы мемлекеттік коммуналдық қазыналық кәсіпорны 2013 жылдың 25 маусымында құрылды. Клубтың мақсаты дене шынықтыру мен спортты насихаттау. Облыс командаларының жаттықтырушыларының және спортшыларының кәсіби деңгейін арттыру. Мүмкіндігі шектеулі адамдар арасындағы паралимпиада, сурдолимпиада ойындарына қатысу үшін спорттық лицензияларда жеңіп алу үшін жағдай жасау. Клуб спорттың 23 түрін қамтиды. Биылғы сурдолимпиада ойындарына Ақтөбе облысынан 4 спортшы қатысты. Оның екеуі еркін күрес, екеуі жеңіл атлетикадан. Спортшыларды шын жүректен құттықтаймын. Жарыста әлемнің 73 елінен 2500-ге жуық спортшы бақсынады. Байрақты бәсекеде Қазақстан спортшылары 28 медальға қол жеткізді. Оның ішінде 3-і алтын, 7-і күміс және 18-і қола медаль. Ақбота Мұхамбетәли, Жаслан Жұбай, Дәулік.